болсын көрермен, орта толсын. Тікелей эфирдегі хабарымызды жалғастырамыз. Бүгінде еліміздегі тұрғын үй саласында алаяқтардың заңға қайшы әрекеттері көбейіп барады. Айласын асырып қарапайым халықты құрығына түсіргендердің саны артып отыр. Жаңа баспана сатып алуды көздеген жандар арзан бағаға алданып, мән-жайды толық анықтай алмай опық жейді. Сондықтан зор-зорға құлайды, аңғал торға құлайдының күйін кешпес үшін үй сатып алар шақта ең бастысы оның жағдайынан бұрын тарихына мән беріңіз. Себебі сатушының айтқаны бір бөлек болып, келеңсіз жағдайлар орын алып, аяқ астынан мұрагерлер пайда болуы мүмкін. Қателік жібермеу әрі күмәнданбау үшін пәтер иесімен оны сатушының құжаттарын мұқият қарап шығыңыз. Көбіне үй сатып алар кезде бәріміз алданып, абдырап қаламыз. Өйткені сұрақ көп, жауап аз. Сапалы сенімді әрі жақсы үйді алғымыз келеді. Алайда жолын білмейміз. Сондықтан дәл қазір назарларыңызға бірер кеңесімізді ұсынамыз, қабыл алыңыздар. Пәтер сатып аларда қателік жібермеу әрі күмәнданбау үшін пәтер иесімен оны сатушының құжаттарын мұқият қарау керек. Себебі пәтерді иесі немесе мұрагері ғана сата алады. Сондықтан сатушының заң жүзінде пәтер иесі екенін анықтау керек. Мұндай ақпаратты жылжымайтын мүлікке құқықты тіркеу қорының мәлімет базасынан алуыңызға болады. Егер сізге ұнаған пәтер бірнеше адамға тиесілі болса, онда олардың пәтерді сатуға келісімі қажет. Олай болмаған жағдайда бұрынғы иелерінің бірі пәтер сатылған соң өз құқығын талап етсе, сот мұндай келісімді жарамсыз деп таниды. Ал егер пәтер иесі үйленген немесе некеде тұрған болса, жұбайының келісімі қажет. Сондай-ақ үйдің меншікке айналған арнайы құжаттары пәтерді сатушыда болу керек. Олар сату, мұрагерлік, жекешелендіру және айырбастау келісімшарт құжаттары. Алаяқтар нақты иесі іссапарда болған кезде өтірік сенімхат жасап пәтерін сатып жібереді. Мұндай жағдайға тап болмас үшін сенімхаттағы қолды үйдің келісімшартымен тексеріп алған жөн. Пәтерде осы уақытқа дейін кімнің тіркеуде тұрғаны үй кітапшасында жазылады. Ескеретін жайт, пәтердің ипотека емес екенін тексеру керек. Бұл ақпаратты Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен алуға болады. Үй сатып алғандарда сақтандыру компаниялары бірден барлық құжаттарды сақтандыруды ұсынады. Бұл кез келген жағдайда тиімді әрі қауіпсіз. Егер сатып алу кезінде құжаттар дұрыс болмаса, ақшаңызды қайтарып алуға мүмкіндігіңіз мол. Елімізде соңғы уақытта алаяқтардың арбауына ілігіп, сан соғып қалған жандардың қатары артты. Сол себепті оңай олжаны емес, бойыңыздағы қаржылық сауаттылығыңыз бен құқықтарыңызды білуіңіз көбірек абзал. Сонымен назарларыңызға тағы бір қызықты дерек ұсынбақпыз. Бұған дейін жүргізілген зерттеулер халық арасында несиесін кешіктіріп, коллекторлар тарапынан қысым көріп жүрген жандардың көп екенін көрсетті. Күніне бірнеше мәрте қоңырау шалып, мүлкіңізді тәркілеймін деп сес көрсеткендер бар. Осы ретте көптің көкейінде жүрген сауал турасында нақтырақ айтсақ, несие төлеуді кешіктірген жағдайда коллекторлардың құқығы қандай екенін білікті заңгерден сұрап көрейік. Жауап алдық, келесі ұсынатын сюжетті бірге тамашалаңыздар. Мамандардың айтуынша, несиені дер кезінде қайтара алмаудың екі себебі бар. Біріншісі – ұмытып кету немесе салғырттық. Көпшілігіміздің қарызды қайтаратын күнге асықпайтынымыз рас. Несиені төлеуді ұмытып кетіппін, үш күннен соң есіме түсіп барсам, өсімпұл өсіп кетіпті дейтіндер де көп. Негізінен банк қызметкерлері өз жұмысын атқарып отыр. Десе де, үш күн ұмытқанымды кешіру керек қой дейтіндер де бар. Алайда банктен алған несие заң бойынша рәсімделеді. Себепсіз қайтармаған немесе ұзақ уақытқа ұмытып кеткен жағдайда заң арқылы жауап беруге тура келеді. Ал оның салдары қиын. Мысалы, денсаулығыңыз жарамай қалды, жұмыстан шығарып жіберді, төлем жасауға мүмкіндігіңіз болмады. Мұндайда банктерде де адамдар жұмыс істейтінін ұмытпаңыз. Қиын жағдайларда олардың да ұсынатын шешімдері болады. Бастысы бірден банкке хабарласу. Өсімпұл, айыппұлды не сотқа шақыртуды күтпей-ақ банкке өзіңіз барыңыз. Банктер мұндай жағдаймен бірінші рет ұшырасып тұрған жоқ. Олардың форс-мажорлық жағдайда жасайтын ұсыныстары міндетті түрде болады. Банкке келіп, төлем қабілетіңіз аяқ астына шарлағанын дәлелдеудің арқасында екі жаққа да қолайлы нәтижеге қол жеткізуге мүмкіндік бар. Ең болмағанда несие тарихыңызды бұзбай сақтап қала аласыз. Мәселелерді шешу тәсілдері бірнеше болуы мүмкін. Мысалы, сізге қолайлы несиелік кезең немесе несиенің негізгі сомасы бойынша уақытша демалыс ала аласыз. Бұл кезеңде сіз тек пайыздарды ғана төлейсіз. Ол айтарлықтай аз сома. Сондай-ақ, банк несиесінің төлем мерзімін ұзартуды ұсынуы мүмкін. Мұндай жағдайда ай сайынғы төлем азайтылып, жаңа төлем кестесі беріледі. Бұлар несие бойынша сізге уақытша аяғыңыздан тұрып, төлем қабілетіңіз жақсарғанша әрі несие тарихыңыз бен беделіңізді сақтап қалу үшін берілетін негізгі жеңілдіктер. 90 күн өткен соң несие
коллекторлық компанияға өтет. Ал коллекторлық компаниялардың жұмыс істеу принципі оңай. Олар банктен қарыз алушыны сатып алады және берешекті өндіріп алу туралы шарттың талаптарына сәйкес борышкер қарызын сотқа дейін жеткізбей өндіріп алуға тырысады. Осы жолда түрлі айла амалдарды да қолдану мүмкін. Сондықтан келісім шартқа қол қоймас бұрын әсіресе ұсақ жазумен жазылған жерлерін мұқият оқуға мән беріңіз. Коллекторлық компаниялардың жылжымайтын мүлік ипотекасына еш қатысы жоғын біле жүріңіз. Сондай-ақ коллекторлардың қарыз алушының жұмыс орнына немесе жақындарына хабарласып, оларды мазалауға құқығы жоқ. Төл арнаны қосып, қайырлы күн Қызылорда бағдарламасын тамашалап отырған көрерменге бейсенбі сәтті бастамасымен келіп, бүгінгі күндеріңіз табысты болсын дейміз. Біз тікелей эфирдегі бағдарламамызды жалғастырамыз. Жедел вирусты респираторлық аурулардың жиі тарайтын мерзімі көктем. Көктемде күн бір жылып, бір салқын лебі сезіліп, күннің күрт суытуы да байқалады. Дәл осы сәтте тұрғындар арасында инфекциялық аурулар жиі тарайды. Сол себепті ағзаңыз ауруға қарсы тұру үшін дәрі-дәрмекпен емес, табиғи өнімдермен иммунитетіңізді күшейтіңіз. Дәл қазір назарларыңызға иммунитетті күшейтуге көмектесетін өнімдер туралы бейне материалды ұсынамыз, бірге тамашалайық. Иммунитетті күшейтудің ең басты серіктері дұрыс тамақтану және спортпен шұғылдану. Сонымен қатар күліп жүруді де ұмытпаңыз. Стресс, депрессиялық жағдайлар да иммунитетті өте әлсірететінін ғалымдар дәлелдеді. Ағзаны қажетті тағамдармен қоректендіру арқылы да иммунитетті бір қалыпта ұстауға болады. Сарымсақ тұмауға, бактерияға, вирусқа, зиянкестерге, ісікке қарсы тұратын бірден-бір әмбебап құрал. Бірінші дүниежүзілік соғыс кезінде сарымсақты антибиотик ретінде де қолданған. Сол себепті сарымсақты тек иммунитет көтеру үшін емес, суық сүйемен тұмауға қарсы да қолдануға болады. Қызылша, оның құрамында С дәрумені мен марганец көп. Марганец лейкоцит қызметін жақсартып, иммунитетті арттыруға көмектеседі. Асқабақ иммунитетті көтеретін А дәрумені мен бета-каротиннің нағыз қайнар көзі. Алма, оның құрамында антиоксидант пен қабынуға қарсы нәрселер бар. Сондықтан бұл ретте алманың да көмегі мол. Көкшай, құрамындағы антиоксиданттар рак талшықтары өсуін тоқтатады, ал дәрумендері инфекциямен күресуге септігін тигізеді. Тауық еті, ол ағуызға бай, ал ағуызсыз иммунитетті көтеремін деу бос әурешілік. Ағуыз ыдырап, амин қышқылдарына айналады. Соның арқасында жаңа лейкоциттер түзіледі. Бадам жаңғағы. Ол ағзаны пайдаламаймен және Е дәруменімен байытады. Арнамызға жаңадан қосылған көрерменге күніңіз шуақты болсын дейміз, ал біз хабарымызды жалғастырамыз. Адам құқығы адамзат қауымының ең басты құндылығы. Ол міндетті түрде қорғалуы тиіс. Елімізде құқықтық мәдениеттің деңгейін арттыру бағытында жасалып жатқан жұмыстар аз емес. Азаматтардың бұл мәселедегі сауаты жоғары болған сайын, құқықтық нормалардың сақталуы да, мүлтіксіз орындалуы да, іске асырылу деңгейі де жоғары болмақ. Ал тұрғындар құқықтық мәдениет ұғымынан қаншалықты хабардар? Өз құқығын шектелген жағдайда қандай көмекке жүгіну керектігін біледі ме? Міне бүгінгі шығарылымда осы сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Студия мейманымен таныс болыңыздар. Заңгер Дәулет Нұрланұлы. Дәулет мырза, қош келдіңіз. Қош келдік. Ең алдымен сұхбатымызды бастамас бұрын бізге құқықтық мәдениет туралы аздаған түсінік беріп өтсеңіз. Баршаңызға қайырлы күн. Құқықтық мәдениет дегеніміз қоғамда қалыптасқан адамдардың өзара әрекет ету барысында мемлекеттік органдармен басқа да азаматтармен өзінің бір-бірімен қарым-қатынас жасаған уақытта пайда болатын құқықтардың білуі. Қазіргі таңда Қазақстанның азаматтарының арасында құқықтық мәдениет өте жоғары деңгейде деп айта алмаймыз. Себебі заңгерлердің көмегіне, адвокаттардың көмегіне, мемлекеттік органдардың көмегіне жүгінушілер өте көп. Ол жерде әлеуметтік мәселелерден бастап, майда-шүйде жол көлік оқиғалар болсын, банктен несие алу мәселелері болсын, жер дауы болсын, барлық мәселелер бойынша қаланың тұрғындары, Қазақстан Республикасының азаматтары заңгерлер көмегіне, адвокаттар көмегіне көптен көп жүгінуде. Негізі енді құқықтық мәдениетті алатын болсақ, бізде қазіргі таңда мысалға салыстыра келгенде біз зайырлы мемлекет болғанымызға осы енді 30 жылдың көлемінде болғандықтан шет елдерімен салыстырғанда біздің Қазақстан Республикасының азаматтарының құқықтық мәдениеті, құқықтық сана сезімі өте төмен деңгейде деп айтуға болады.
Бірақ мемлекет тарапынан өте көп жұмыс жүргізіліп жатыр. Вот түсіндірме жұмыстары, құқық қорғау органдарының қызметкерлері мен студенттер арасында кездесулер жүргізіліп жатыр. Мектептерде арнайы кездесу жүргізілу, түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Сол сияқты жұмыстары жүргізілгенімен де қазіргі таңда бірақ құқықтық мәдениет жоғары деңгейде деп айта алмаймыз. Салыстыра келсек, мысалы батыс мемлекеттерінде неге азаматтардың менталитеті бөлек, өзін қоғамда ұстау бөлек? Олар себебі жастайынан мектеп қабырғасынан бастап құқықтық мәдениетті дамытады, арнайы пән енгізілгенмен қатар соны практика жүзінде қолдана отырып, сөйтіп түсіндірме жұмыстарын жүргізеді деп ойлаймын. Сол себепті батыс мемлекеттерінде құқықтық мәдениет өте жоғары деңгейде деп ойлаймыз. Жалпы енді біздің өзіміздің өңірімізде құқықтық мәдениет қаншалықты қалыптасқан? Біздің өңірімізде енді мен заңгер есебінде енді біз арнайы құқықтық көмек көрсетіп отқаннан кейін жүгінушілер өте көп. Ол айта кетелік, мысалға жаңа айта кеткендей аресттер шешіп беру, нотариусқа жүгінетін өте адамдар көп. Сотқа қарапайым, мысалға азаматтық сот болсын, әкімшілік сот болсын, әкімшілік хаттама рәсімделгеннен кейін соған 10 күннің ішінде мысалға кез келген жүргізуші болсын, кез келген азамат болсын, сот органдарына мемлекеттік органдарға толтырылған хаттамаға қарсы екенін білдіріп отырып талап арыз жазу білмейді. Көптен көп заңгерлер көмегіне жүгінеді. Ол былайынша қарасақ, ол мысалға қазіргі интернет ресурстарында, арнайы кітапшаларда сот органдарының барғанын өзінде сол жерде ол түсіндіреді. Былай жазу керек, былай жазу керек. Енді оны мысалға арест шешудің өзіне қазір интернет желісін қарап отсақ, сол әлеуметтік желілер Instagram болсын, TikTok болсын, жарнама өте көп. Арест шешіп береміз дейді. Ол жерде арест шешіп беретін кісілер арнайы заң білімі бар, кәсіби заңгер деп айта алмаймыз. Қарапайым 3-4 бапты білетін адам сондай кәсіппен айналысып, сол халыққа ақшалай түрде сондай көмек ақылы бағытта көмегін көрсетіп отыр. Ал оны кез келген азамат өзі жаза алады. Өзі нотариуске жаза алады. Осы бұғаттауды шешуіңізге сұраймын деп сол нотариустан тиісті шешімін алған кезде сол жеке сот орындаушыға барып атқарушылық өндірушілік іс құжаттарды тоқтатып бұғаттаудың барлығын шешуге болады. Енді ата заңда көрсетілгенде бізде білікті заң көмегін алуға кез келгеннің құқығы бар, иә? Осы төңірегінде айтып кетсеңіз бізге. Қазақстан Республикасының Конституциясының 13-ші бабының 3-ші тармағында көрсетілген Қазақстан Республикасының азаматы заң нормаларына сәйкес тегін заң көмегін ала алады. Және оған кепілдеме берілген өзінің құқығын қорғауға, өзінің кез келген сот органдары болсын, мемлекеттік органдар болсын, өз құқығын қорғауға кепілдік берілген. Бұл ретте енді Қазақстан Республикасының заңнамаларына сәйкес қандай құқықтық көмек беріледі? Ол құқықтық түсіндірме жұмыстарын жүргізу, мемлекет тарапынан бұқаралық ақпарат құралдарында жаңа заң шыққан уақытта жарияланады. Ол жарияланғаннан кейін ғана күшіне енеді деп белгіленген. Және де құқықтық консультация беру. Құқықтық консультация беру дегеніміз бұл жерде заң нормаларына сәйкес кейбір топтар бар, сол топтарға ғана көрсетіледі тегін заң көмегі. Және құқық қорғау органдарының қудалауымен жүргізіліп жатқан қылмыстық істер бойынша сот органдарында жауапкер, кінәлі, сотталушы және жәбірленушінің құқықтары тегін заң көмегімен көрсетіледі. Ал басқа реттерде ол мысалға мүгедек азаматтарға, Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне, коммерциялық емес сұрақтар бойынша көп балалы отбасыларға, және де еңбек жолында жұмыс жасап жатып жарақат алған кісілер, яғни производственный травма дейді, сол уақытта тегін заң көмегін заң кеңесшілері көмектеседі, сот органдарында жұмыс жасайтын қызметкерлер көрсетеді.
нотариустар көмектесет, сот орындаушылар көмектесет, және адвокаттар көмектесет. Және қоса кетерім, бұл жерде алиментті өндіру бойынша тегін заң көмегін көрсетеді заңгерлер. Енді осы тұста әр азамат өз құқығын қорғай алу үшін құқықтық сауаттылығы қандай болған жөн? Әр азамат өз, енді айта кетелік, әр адамның басына түспейінше, адам баласы азаматтың өзінің табиғаты бойынша ол қағазды ашып, ізденіп көрмейді. Енді өзін ісіне бас түсіп, әкімшілік жауапкершілікке тартылған уақытта, қылмыстық жауапкершілікке тартылған уақытта ол зерттей бастайды. Қалай болады? Енді менің берер кеңесім, адамның бос уақыты көп, мысалы, бос уақыты болған уақытта, интернет желілерінде, әлеуметтік желілерде уақытты бекерге өткізбей, сол қоғамда әрекет еткен уақытта өзімен кездесетін мән-жайларда болатын құқықтық субъект ретінде жауапкершілікке тартылады. Немесе өз құқығын кез келген жерде құқығын қорғай алу мәселелері бойынша заң нормаларын қарап шығуға болады. Олар қазір бізде ашық доступта, яғни интернет желісінде арнайы закон кезет сайты бар, әділет деген сайттар бар. Сол нелерде интернет ресурстарында тегін ашықтан ашық ол заң нормалар бар. Енді осындай кейбір жағдайлар орын алуы мүмкін де, мысалы, екінің бірі қазіргі таңда заңнамалық нормалар мен құқықтық кодекстерді біле бермейді ғой. Енді заң алдында өз-өзін қорғай алмай қалуы мүмкін. Сондай жағдайда не істеу керек мысалы? Енді өзінің арнайы заң білімі болмағандықтан көп ретте адвокаттардың көмегіне немесе заң консультанттарының көмегіне жүгінеді. Енді кейбір істер бойынша келеді енді азаматтар. Ол уақытта енді оған мәжбүр болады. Ол мәжбүр болғандықтан себебі ол жерде қазір шыны керек парламенттің жаңа заң шығарушы органның көп деген заңға өте өзгертулермен толықтырып, өте көп енгізеді. Ол заңдар барынша өзгеріп отырады, заман талабына қарай. Жаңа заң нормаларға қабылданып отырады, енді оның барлығын бүйтіп қарап отыру қарапайым азаматқа мүмкін болмайды. Сол себепті кәсіби заңгерлерге жүгіну керек болады. Енді жалпы тұрғындар көбіне қандай құқықтық келеңсіздіктерге тап болады? Тұрғындар көбіне енді қарапайым жүргізушілерден бастасақ, жүргізушілер көп ретте өзінің заңды құқықтарын біле қоймайды. Ол ретте қазіргі блогер сияқты азаматтар интернет желілеріне көптеген видеолар салып жатыр. Сол видеолардан ақ көруге болады, кейбіреулері сауатты айтады, кейбіреулері сауатсыз айтады. Енді сол жол көлік оқиғасы, жол жүру ережелерін бұзу бойынша көптеген мәселелер болады. Және де атап өткеніміздей, шоттарының бұғатталуы, яғни микроқаржы ұйымдарынан ақша алып, соны төлей алмау салдарынан шоттарын бұғаттап тастау. Сол мәселелер бойынша көп деген азаматтар заң көмегіне жүгінеді. Және де сіз жер даулары бойынша, жер дауларында көп деген заң нюанстары бар. Ол заң нюанстарын енді қарапайым азаматтың білу-білмеуі өте қиындау болады енді. Және отбасы жағдайында болатын келеңсіз жайлар соған байланысты. Енді ажырасу, баланы бөлу мәселелері бойынша заң көмегіне жүгінеді. Енді сосын енді қылмыстық жауапкершілік болған уақытта ол енді міндетті түрде деп айтсам болады, міндетті түрде адвокат шалдайды, сол адвокат көмегіне жүгінеді. Енді құқықтық мәдениет бізге өте қажет екенін біліп тұрса да, адамдардың өзіне керек екенін біліп тұрса да, алаяқтардың арбауына түсіп қалатындар бар, иә? Ондай жағдайда не істеу керек? Алаяқтардың арбауына түспес үшін бірінші ретте адамға сене беруге болмайды. Кез келген шартты, кез келген келісім шарт болсын, ауызша шарт болсын, оны қағаз жүзінде түсіру дұрыс. Және де азаматпен мысалы сатып алу, сату болса, кімнен сатып алып жатсын сол адамды тексерген дұрыс. Мүлікті сатып алған жағдай болса, мүлікті сатып алған уақытта ЕГОВ сайтынан қазір таңда кез келген уақытта анықтамалығы болады, аресте тұр ма, аресте тұрған жоқ па,
Және де алып жатқан адамның тарихын зерттей кеткен дұрыс. Ол мысалға енді көбін ретте қазір интернет алаяқтық қатты белең алып отыр ғой қазіргі уақытта. Сол ретте интернет желілерінде оның историясын жаңағы, яғни тарихын қандай постер салды, қандай оған жаңағы отзывтар бар, соларды көре өткен дұрыс. Содан кейін тексеріп барып келісім шарт жасау керек, міндетті түрде, бірақ мен кеңес берем, міндетті түрде жазбаша келісім шарт беру керек, жазбаша келісім шартта барлық адамның мәліметтері көрсетілу керек, яғни жеке сәйкестендіру номері, мекен жайы, тұрғылықты мекен жайы деген сияқты мән-жайлардың барлығын анықтап алу керек. Ал енді алданған тұста не істеу керек? Қандай, кімнен көмек алданған тұста ең енді біздің құқық қорғау органдарының енді ішкі істер бөліміне барып, арыз қалдырып, сол арыздың қандай деңгейде жүргізіліп жатқаны, тергеу әрекеттері қандай деңгейде жүргізіліп жатқанын қадағалау тиіс. Тергеу әрекеттері тиісінше орындалмаған жағдайда заңгер көмегіне немесе прокуратура органдарына арыз жазып, қарап, бақылап отқан дұрыс деп ойлаймын. Жалпы енді осылай алаяқтарға алданып, өз құқығын қорғай алмай, өзін дәлелдей алмай қалған оқиғалар болды ма негізінде? Енді алаяқтық мән-жайлар бойынша қылмыс құрамы болу керек. Қылмыс құрамы болған жағдайда құқық қорғау органдары өзінің қызметі бойынша ол жерде алаяқтардың жағына ол ешқандай көмек ете алмайды. Қылмыс құрамы анықталып тұрған жағдайда енді соттың шешімімен көбіне алаяқтар бас бостандығынан айырылады, немесе жаңағы келтірілген залалды өндіру мәселелері қаралады. Сол себепті ол көптен көп өзінің құқығын қорғай алмай қалған азаматтарды көп кездестіре бермейміз. Бірақ ең бастысы дәлел керек, дәлелдерді жинап отыру керек алданбас үшін. Енді заңгердің көмегіне тұрғындар қандай жағдайда көбірек жүгіне бастайды? Жаңа айта кеттім, енді әлеуметтік жағдайлар бойынша ол жаңағы пенсияны тағайындау, мүгедектікті тағайындау, кейбір реттерде заң органдарының келеңсіз жайттарының салдарынан өзінің құқығын тапталып жатқан жағдайын көре отыра заң көмегіне жүгінеді. Сосын микроқаржылық ұйымдардан қарыз алған адамдар көптен көп жүгінеді, себебі енді ол жерде көбіне жаңағы жоғары білімі жоқ азаматтар болғандықтан, қарапайым жұмысшы азаматтар болғандықтан көп нәрсені біле бермейді. Заңның аясындағы нормалар болсын, кейбір реттерде мысалға адамға түсіндіріп жатқанда адамға ол түсінбейді. Сосын өзіңіз жұмыс жасай беріңіз дейді, сонымен біз жұмыс жасап нәтижесін айтатын боламыз. Енді тұрғындар келеңсіздікке тап болмас үшін сіздің өз тарапыңыздан біздің көрермендерге айтатын ұсынысыңыз бар ма? Келеңсіз жайттарға тап болмас үшін құқықтық мәдениетті көтеру керек. Ол ретте енді отбасылар, қазіргі таңда Қазақстан Республикасының азаматтары енді өзінің мектеп жасынан бастап бала шағасына құқықтық мәдениетті көтеру мәселесін қатты бақылау керек, түсіндіру керек, көрсету керек. Роликтер, бейнероликтер өте көп интернет желісінде құқықтық мәселелер бойынша. Соларды қараған абзалырақ. Және де заң нормаларына енді кез келген азамат қарапайым дүкенге барып қайтқан уақытта мен қандай құқықтық мәселелер мені тигізеді деген сұрақтарға жауап бере отырып, сол мәселелер бойынша зерттеулер жүргізсе, құқықтық мәдениеті көтеріледі деп ойлаймын. Енді осы құқықтық мәдениет турасында біз тұрғындарға түсіндірме жұмыстарын жеткілікті деңгейде жүргізе алып жатырмыз деп ойлайсыз ба? Мемлекет тарапынан енді көптен көп жұмыстар жүргізілуде. Ол мысалға мемлекет тарапынан болсын, сіздердің телеарналарыңыздың өзінде мысалға заңгер кеңесі деген бағдарлама бар. Сол бағдарламаны көріп отырғанның өзінде біраз мағлұмат алуға болады. Және де ішкі істер органдары, прокуратура органдары, әділет органдарын қосыла дөңгелек үстелдері көп жүргізілуде. Халықтың арасында түсіндірме жүргізу үшін бұқаралық ақпараттар құралы арқылы көптен көп мәліметтер жүргізіліп жатыр.
мектептерде студенттермен кездесулер жүргізіліп жатыр. Соның өзінде енді керемет деңгейге жеттік деп ойламаймын. Дәулет мырза, сұхбатыңызға рахмет. Адам құқығын қорғау бағытында жасап жатқан жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Аман сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Тікелей эфирдегі хабарымыздың тағы бір керек кеңеспен жалғасақ, мереке күндері жақын адамыңызға немесе қадір тұтатын адамыңызға сыйлық сыйлағыңыз келеді. Бірақ не сыйларыңызды білмейсіз бе? Осы ретте сыйлық сыйлаудың да жөн жоралғысы бар екенін айта кеткіміз келеді. Себебі тарту еткен сыйлығыңыз арқылы сіз өз көңіліңізбен ілтипатыңызды білдіресіз. Ал біз сіздерге арнап сыйлық сыйлаудың нұсқаулығын әзірлеген болатынбыз. Бірге тамашалайық. Сыйлық сыйлаудың реті мен жөні болады. Сыйлық сыйлар адамыңыздың сыр сипатына қарап сыйлық таңдасаңыз болады. Мысалы, аудиал. Бұл типке жататын адамдардың есту, тыңдау қабілеттері ерекше дамыған. Көзімен шалып, ұстап көрген заттардан гөрі естіген ақпараттарды тез қабылдайды. Дыбыс олардың жаны десек те болады. Олар табиғатта музыка тыңдағанды жақсы көреді және музыкалық сауаты өзгелерден жоғары келеді. Белгілі бір аспапқа икемі де болады. Оларға сүйікті әндері жазылған диск немесе сүйікті әншісінің ән жинағын MP3 плеер әперіп, немесе караокеге апарсаңыз, сізге алғыс шаудырары сөзсіз. Оған қоса шытырман оқиғаға толы кітап берсеңіз қуанары хақ. Визуал. Бұл типке жататын адамдардың көру қабілеттері ерекше. Олар көрген ортасын тез жаттайды. Бір жерге бара қалса, адамдардың киім киісіне, үйдің интерьеріне мән береді. Іш пысса, өз-өзіне ермек табады. Табиғаттың, комиксінің суретін салады, немесе қиялына ерік береді. Олар шығармашылықтың, өнердің адамы. Оларға сурет құралдарын, кино көретін үлкен экран, фотоаппарат, видеокамера сыйлауыңызға болады. Digital. Мұндай типке жататын адамдар ойға көп батады. Сандар, белгілерді жақсы көреді. Белгілі бір қағидамен жүргенді қалайды. Бос істерді жек көреді. Іске жарайтын сыйлықтарды алғанды ұнатады. Кофе қайнатқыш, электрлі тіс щеткасы, ұялы телефон секілді заттар оның пайдасына жарайды. Қысқасы, технологияны ұнатқандықтан түрлі техника сыйласаңыз болады. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Мектеп баланың өрісін кеңейтіп, өмір тетігін тауып, кірпіштей қалануына септігін тигізетін баспалдақ. Ал баланың қарым қабілеті, өнер өнегесі мектеп қабырғасында жүрген кезден ақ байқалады. Талабымен, талантымен талайды тәнтетіп жүрген Айару Әділхан қызы оқу мен өнерді қатар ұштастырып жүр. 5-ші сынып оқушысы зерттеу жұмыстарын, шығармашылық жобаларын жасап жүр. Сонымен түрлі байқаулардың, білім сайыстарының сондай-ақ мәнерлеп оқу өнерінің де үздігі атанып, білім ұясының мақтанышына айналды. Қош келдіңіздер. Айару бүгін жетекшісімен келген екен. Қош келдіңіздер. Тағы да көңіл күйлеріңіз қалай? Армысыздар. Біздің көңіл күйіміз тамаша. Біз Али Мүслімов атындағы нөмірі 101-ші мектеп лицейінің. Мен биология пәнінің мұғалімімін. Бақытжан Айару менің оқушым. Бізде енді біздің мектеп, жасыл мектеп пилоттық жобасымен жұмыс атқаруда. Сол жоба аясында түрлі бағыттар бар. Сол бағыттардың бірі биоалуан түрлілік бағыт. Мектеп жанында жылыжайымыз бар. Сол жылыжайда түрлі өсімдіктер өсіріп, тәжірибе жасап, оқушылардың тек қана теориялық қана білімін бермей, біз практикалық жүзінде де дамыта отырып, қызығушылығын арттыра отырып, сол сондай қолдаудың арқасында түрлі жобаларға қатысып, оқушым Айару зерттеу республикалық конкурс, зерттеу жобалар конкурсының республикалық, қалалық, облыстық жеңімпазы болып табылады. Өзінің жұмыстарымен қызығушылығы артып, өзінің қызығушылығы арқылы осындай түрлі жұмыстар жасады, түрлі жұмыстарды зерттеді. Біздің білуіміз бойынша Айару тек қана бұндай жобалармен ғана айналыспайды, әнде айтады, курстарына да қатысады, биде билейсің, не Айару? Енді шәкірттің жетістігі ол ұстаздың біліктілігі мен білімділігінің арқасы деп білеміз ғой. Айарудың түрлі салада жетістікке жетіп, жан жақты болуы ол сіздің еңбегіңіз деп білеміз. Жалпы шәкірттің жан жақты болуы үшін не істеу керек? Ең бірінші, шәкірттің жан жақты болуы үшін жай ғана білім емес, оның қызығушылығын, оның талантын ашалу, оның қандай да бір іске
қызығушылығын оята алу керек. Мен ойлайым, сол үшін біздің мектебімізде барлық жағдай жасалған, барлық оқушыға кез келген жұмыспен жасауға және өзін-өзі дамытуға көптеген мүмкіндіктер бар. Жақында ғана біз Болат Өтемұратов қорының қолдауымен Жас Лидер Академиясының ұйымдастыруымен өтілген үлкен жобадан жеңімпаз атанып, Саз Балшық үйірмесі мектебімізде ашылды. Мысалы, сол Саз Балшық құмыра жасау арқылы біздің балаларымыз өзінің көптеген дағдыларын қалыптастырып, қызығушылықтарын оятып, түрлі жұмыстар жасауға болады деген ойдамыз. Жалпы енді балаға оқу мен өнерді, ғылымды бірге қатар алып жүру қиынға соқпайды ма? Әрине, қиынға соқпайды. Бала жан-жақты даму керек. Жан-жақты даму үшін біз үнемі қолдау отырамыз. Үнемі бағыт-бағдар бізден көмек, балаға бағыт-бағдар беру ең бірінші. Сол үшін біз Аяруға көптеген қолдау білдірдік. Барлық апайлары қолдап, мектебіміз қолдап отырамыз, оқушыларымызды. Енді бала болған соң оның еркелігі де болады, кейде шаршап қалуы мүмкін. Сондай кезде не істейсіздер? Әрине, бала болған соң еркелейді, бірақ біздің Аяру олай көп еркелемейді. Қайта кішкене бос болып қаса, апай, мен тағы бір нәрсе істейінші, не істесем болады деп, осылай үнемі біздің өзімізге шабыт беріп отырады оқушымыз. Енді осы тұста сіздер енді баламен психологиялық тұрғыдан да жұмыс жасайтын боларсыздар бәлкім. Иә, психология. Ата-анасымен де тығыз байланыстамыз. Өзіммен де тығыз байланыстамыз. Айыр, енді саған өзіңе қиынға соқпайды ма? Сабақ оқу, үйде де өзің інілерің, сіңілдерің бар ма? Мен үйдің кенжесімін. Мен өзім шығармашылыққа және сабақтарға өте қатты қызығамын. Маған жарыстарға қатысқан өте қызық және ұнайды. Саған қандай пән ұнайды сабақ? Маған барлық пән ұнайды, бірақ ең ерекше ұнайтыны жаратылыстану пәні мен Жас Лидер факультатив сабағы ұнайды. Себебі Жас Лидер сабағы бізде өте қызық өтеді, және де ол маған өте қатты ұнайды. Енді сен өзің бос уақытыңды қалай өткізесің? Мен бос уақытымды Абай Құнанбайұлының, Мұқали Мақатаевтың кітаптарын оқып, өлеңін жаттаймын. Енді Абай атамыздың 20 шақты, Мұқағали атамыздың 30 шақты өлеңін біледі екенсің, е? Оны жаттауда саған кім көмектесті? Мен өзім бос уақытымда кітап оқыған жақсы көремін, және өлеңдер оқыған жақсы көремін. Сол өлеңді оқыған кезде өзім жаттап үйренемін. Енді бізге бүгін қандай өлең оқып бересіз? Мен осы 8 наурыз болғандықтан Шешесен бақытсың, Мұқағали Мақатаев. Ал, жарайсың. Шешесен бақытсың. Шешесен бақытсың, жыламағын. Жәйтісіп жатқанда да құламадың. Тәңіріңнен мен едім ғой сұрағаның, сондықтан жыламағын, жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой қасыңдамын. Өлмеймін, мен өзіңдей асылдармын. Таусылып өз-өзіңнен шашылмағын. Байырғы берекенді қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа. Өзім кепіл тот басып тоз басыма. Екі жыр жазсам саған бірін арнап. Шеше деп жаздым ылғи сөз басына. Тәңірім, кеше көрсін кесірімді. Аспанға жазам сенің есіміңді. Шеше, сен бақытсың, тербете бер құба талдан иілген бесігіңді. Ой, жарайсың, Аяру. Енді, Аяру, сен тіл курстары, одан қалды би жарысы бар сенде, одан да ғылыми жобалармен күнделікті оқитын сабақ бар. Бұның бәрі саған қиын емес пе? Сен өзің уақытыңды қалай тиімді пайдаланасың? Мен сабақтан шыққан соң өзімнің арнайы күнтізбем арқылы өзімнің уақыттарымды өткізем. Яғни әр күнге өзімнің курстарыма барамын. Бұл курстарға сені кім алып барады? Менің анам және ағам. Сен болашақта кім болуды армандайсың? Мен болашақта осы жаратылыстану пәніне 2-ші класстан бастап, мен ғылыми жоба қорғап келе жатқанынан дәрігер болғым келеді. Енді жаратылыстану бағытында сіздер біраз жұмыстар жасадыңыздар, иә? Өздеріңіз бүгін өздеріңізбен ала келген екенсіздер, ендеше таныстырып өтсеңіздер біздің көрермендерімізге, Аяру. Бұл менің эко-күнтізбем. Мен бұны 3-ші сыныпта қорғадым. Яғни бұл толық тақырыбы дүниежүзілік биолан тілді қорғаудың экологиялық виртуалды күнтізбесі. Бұл жерде әр бала, яғни әр адам өзін
әр адам жануарлардың арнайы берілген күнін көре алады. Және мына жерде QR-код арқылы менің өзімнің видеомды қарап түсіне алады. Биологиялық мәліметін ала алады. Әр QR-кодтан күнтізбе бойынша әртүрлі мерамдарды белгіленген. Сол бойынша жинақтады. QR-кодқа телефонды қойған кезде видеосымен бірге түсіндірме, иә? Қазірше биологиялық мәліметті сол тұрақ заты. Түсіндірме жұмысын кім жүргізеді? Аярудың өзі ме? Аярудың өзі. Мен өзім видео түсіріп сол QR-кодқа. Бұл идея саған қайдан келді? Бұндай күнтізбе жасау? Бұны біз апайымыз екеуміз ойланып, біздің идея келді. Тағы да біздің алдымызда тағы да не нәрселер? Резонарт техникасын қолдауына отырып, біз жаңа айттық қой, жаратылыстануда тірі жылыжайда түрлі өсімдіктер өсіріп жатырмыз. Олардың гүлдері уақытша гүлдейді, и одан кейін мысалы солып қалады, құртылып қалады құрылысы. Жәндіктерде солай, сол үшін біз олардың сыртқы пішінін сақтай отырып, осылай эпоксидте оқушыларға көрнекіліктер жасадық бірге айару екеміз. Яғни бұл жәндіктерді ешқандай сынбайды, және алдын артын оқушылар жақын көре алады. Осындай экологиялық, ешқандай зиянсыз, иіссіз, таза. Сағатты айта. Бұл эко сағат, иә? Сіздер бұны ғылыми жобада қорғадыңыздар ма? Иә. Менің достарымның көбісі өзінің жылатауын білмейтіндігін байқадым. Сондықтан да сағатқа қарай отырып, өзінің жылатауын білгісі келетінін жасады. Балаларға жаттауға, иә? Өте керемет идея деп ойлаймын негізі. Және QR-кодта мәліметтер берілген, яғни видеомен түсірілген, ақпарат жазылған. Қандай мәлімет? Жануарлар жайлы ма? Иә, жануарлар жайлы. Сонда ана тышқанға телефонды қойған кезде тышқан жайлы мәлімет, иә? Ол мәліметті де сен айтасың ғой, иә? Иә. Дыбыспен, видеомен. Бұл идеяны саған қалай келді? Бұл идея жетешім арқылы келді. Жетешім. Бұл, яғни резонар техникасы, бұл біз кейбір жәндіктерді ұстасақ, денесін сындырып алуымыз мүмкін. Ал резонар техникасы арқылы жасалған көрнекілікті біз жақыннан және ұстап көре аламыз. Бұл сынбайды, таза, табиғи, иіссіз. Енді осындай ғылыми жобаларға баратын кезде қорғау үшін материалдық көмектер керек болады. Сіздерге мектеп тарапынан осындай материалдық көмектер көрсетіледі ме? Әлде өздер ұсыныс білдіріп, өздерімен көмек көрсететіндер бар ма сіздерге? Әрине, бізге мектебімізде және біздің ғылыми жетекшіміз Қорқыт атындағы университетте Рахат Хамитович, сол кісі де көмектеседі. Көптеген сол жақтан бізна дайын жәндіктерді кептірілген студенттердің кептірілген жәндіктерін алдық. Ол кісілер бізге рұқсат етіп барлық түрін берді. Яғни қатты қанаттылар отрядын жасадық жиынтығын. Және сол туралы мәлімет істедік. Сол кезде бізге дайын жиынтығын бердік. Ол биологиялық осы кісілер жасаған кептірілген ол кәдімгі қобдишада болады. Және ол ашуға болмайды. Себебі ашқан кезде жағымсыз иіс бөлінеді. Және ұстаса кепкеннің қанаты сынып қалуы мүмкін, аяғы сынып қалуы мүмкін. Және оқушыларға да көрген кезде ол қолжетімсіз болады ол көрнекілік. Сол мақсатта біз оны қолжетімді етіп, ешқандай балаға зиянсыз етіп, осы көрнекіліктерді жасап ойлап таптық. Яғни осы эпоксид арқылы, осы резонатты қолдану арқылы балалар білімін кеңейтеді. Визуалды жаңағыда қолмен ұстап, жақынан көре алады. Сол мақсатта. Енді сіздердің мектептеріңіз 101-ші мектеп, жақында миллионер мектебі атанды ғой. Енді миллионер мектебі бір кабинетті жасақтайтын жаратылыстану бағытында. Сіздерде сондай бір кабинет жабдықталды ма? Жақында ашылады. Оны өзі ашылуында айтылады. Бірақ жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жүргізіліп жатыр, осы жаратылыстану бағытында ашылады. Ол кабинетте кез келген баламен жұмыс жасай аласыздар ғой сіздер, иә? Жас шектеулігі жоқ, иә? Енді алдарыңызда тұрған қатты қанаттылар жәндіктері, иә? Бұл неше түрінен жасадыңыздар негізі? Түр-түрімен бөліп қоясыздар ма? Әрине, біз ең басында жаңа гүлге жасадық. Гүлдерін түр-түріне жасап көрдік, және ол гүлдің түсі де өзгерген жоқ, ешқандай сол қалпында сақталып әдемі көрінді. Сосын біз ойладық,
осы жәндіктерге жасап көректе. Бірінші кезде біз омыртқалыларға да жасадық, құстарға да жасадық. Алайда құстардың қанатты қауырсындары эпоксидте кішкене күйетін болғандықтан біз тек қатты қанаттыларды алдық. Қатты қанаттылардың барлық түрін осыған жинақтадық. Енді әдемі әңгімелеріңізге, сұхбаттарыңызға көп-көп рахмет. Талабың таудай болсын дейміз, Айару. Бүгін бізге келіп, сүбелі сұхбат құрғандарыңызға көптен көп алғыс, мерекелеріңіз құтты болсын. Рахмет сізге. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдегі жұмысымызды осы жерден түйіндейміз. Әрбір арайлап атқан күндеріңіз жақсылықтың бастауы болғай деген ниетпен біз сіздермен қоштасамыз. Жағымды жаңалықпен жүздескенше, күн жақсы.